Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде ашығын айтай хабары. Тәуелсіздіктің 30 жылында жүргізілген археологиялық қазба жұмыстарының бүгінгі нәтижесі қандай? Күні бүгінге дейін облыс аумағынан нендей тарихи ескерткіштер табылды немесе салынды? Осы және өзгеде тарихи мұраларға қатысты тың жобаларды білу үшін студиямызға облыстық тарихи мәдени мұраны қорғау және пайдалану орталығы директорының міндетін атқарушы Гүлім Рахымжанованы студиямызға шақырдық. Студиямызға қош келіпсіз, Гүлім Амангелдіқызы. Сәлеметсіздер ме? Қош келдік. Рахмет. Өңірде бүгінде қанша ескерткіш бар? Негізі біздің өңірімізде қазіргі уақытта 2000-дай ескерткіш бар. Оның ішінде монументалдық ескерткіштер, археологиялық ескерткіштер, тағы да басқа ескерткіштер бар. Жалпы саны сол 2000-дай болады. Ауылдардың қайсысы республикалық, қайсысы облыстық маңызға ие? Негізі республикалық маңызға ие бізде 4 ескерткіш бар. Оның біреуі жаңағы өз қаламыздағы қала тарихы музейі біріншісі. Екіншісі бұл Шоқан Уәлиханов ескерткіші. Степняк қаласындағы Біржан Сал ескерткіші болып саналады. 4 ескерткіш негізі осы бізде республикалық маңызы бар ескерткіш болып саналады. Ал 1032 ескерткіш бұл жергілікті маңызы бар ескерткіштер. Ал олардың қаншасы тәуелсіздік жылдары табылды немесе салынды? Тәуелсіздік жылында негізі салынған ескерткіштер саны осы өңірімізде 70-ке жуық ескерткіш салынды. Жалпы әр ауданда бір ескерткіш, екі ескерткішке салынып отырған тәуелсіздік жылында табылған археология ескерткіштердің жаңағы 1200-дей археологиялық ескерткіш бар бізде. Соның тең жартысы осы тәуелсіздік кезінде табылған екен. Түсінікті. Ал күні бүгінге дейін осы ескерткіштерге қандай қорғау құтқару жұмыстарын жүргіздіңіздер? Негізі қорғау құтқару жұмыстары бізде жылда-жылда жүріп отырады. Өйткені бізде тек қана қалада емес, аудан ішінде ғана емес, жалпы далада да ескерткіштер бар. Ол жаңағы археологиялық ескерткіштер болуы мүмкін. Жаңа қорымдар, қорғандар деген сияқты. Соның барлықтарына негізі қорғау жұмыстарын өткізіп отырдық жылда. Өйткені жаңағы табиғаттың ауа райын салаларынан, табиғаттың жаңағы суық, жел, жаңбырларын арасында тұрған ескерткіштер олар жойылып кетуі мүмкін. Сондықтан жылда сондай бір нелер жұмыстар, құтқару жұмыстарын біз өткізіп отырмыз керек. Бұзылуға шақ қалған ескерткіштер бар ма? Бұзылуға шақ қалған ескерткіштер бар, жоқ емес әрине. Ол жаңағы ескі мазарлар, жаңағы 15-ші, 16-ші, 17-ші ғасырларда салынған ескі мазарлар. Олар жаңағы салынған саман кірпіштері жаңағы уақыттан үгітіліп жатыр мысалы. Ондайлар бар, оғанда енді қорғау құтқару жұмыстарды жүргізілуде. Олардың кейбіреуін қалпына келтіруге бола ма, ең болмағанда? Негізі қалпына келтіру жұмыстар, жаңағы реставрациялық жұмыстар дейміз ғой. Тек жаңағы мазардың өзін емес, мазардың маңайын қоршау бізде. Мазардың өзін тұрғызу, жаңағы қалпына келтіру, реставрациялық жұмыстар болғанда өте қиынға түседі. Сондықтан біз жаңағы маңайын қоршау, абаттандыру жұмыстарын, тағы да қастарына басқа ескерткіштер салу, сондай жұмыстар өткізіліп жатыр. Яғни барлығын қалпына келтіру мүмкін е бүгінде, е? Қиын болса да? Негізі мүмкін, е. Қалпына келтіруге болады. Орталық тәуелсіздік жылдары құрылғанын білеміз. Содан бері қанша археологиялық жұмыстар жүргізілді? Иә, біздің орталық бұл 2002 жылы құрылған. Енді археологиялық жұмыстары жылда жүріп тұрады. Археологиялық жұмыстары 2004 жылы басталған екен. Сонда жылда-жылы санағанда енді бір бізде 18-19 археологиялық жұмыстар өткізілген екен осы Ақмола облысы бойынша. Осы археологиялық жұмыстар барысында ежелгі қорғандардың қаншасы табылды?
Еліміздің тәуелсіздік алғаннан бері негізі археологиялық жұмыстар өте көп жүргізілді. Соның ішінде енді қорғандардың саны енді бір 20 шақты қорған табылды. Біраз жәдігерлер табылды. Негізі енді бұл жаңағы қорғандар негізі қай уақытқа тиесілесеңіз, бұл жаңағы ол сұрақты әлі қойған жоқпын мен. Қазір қойып жүрейін, иә. Именно қай аудандардан қатысы бар, соны айтыңызшы. Қай аудандардан көп шығып жатыр қорғандар? Сосын ана сұрақты өзім қоямын. Негізі енді Зеренді ауданында бізде көп қорғандар. Былай енді жалпы тарихи зерттеулермен өтіп өтсек, тарих жөнінде, онда әр ауданда бізде енді қорғандар бар. Бірақ енді ең көбісі осы біз Зеренді ауданында қорғандар көп. Жаңа қорғандар табылды, оның ішінде жәдігерлер шығып жатыр дедіңіз. Осы қорғандардан шыққан жәдігерлерге тоқталсақ, олардың көбі қай дәуірге тиесілі екен? Қорғандардан көп деген жәдігерлер табылады. Бұлардың көбісі енді негізі ерте темір дәуіріне тиесілі. Түрлі-түрлі жаңағы әшекейлер, алтында табылып жатады, алтыннан жасалған күміс, қоладан жасалғандар табылып жатады. Ыдыс-аяқтар болады мысалы. Негізі өңіріміз осы археологиялық қазба жұмыстары жүргізілгенде өңірімізде өте көп жәдігерлер табылады. Тарихымыздың байлығын көрсетеді. Осы табылған жәдігерлер облыстық тарихи өлкетану мұражайына табысталатынын білеміз. Жалпы тәуелсіздік алған уақыттан бері осы музей қорына қанша жәдігерді табыстадыңыздар? Енді табылған жәдігерлердің барлығы әрине біздің тарихи өлкетану музейіне тапсырылады. 1-2 мыңнан астам жәдігер, табылған жәдігерлер осы музей қорына тапсырылды. Өткен жылдары археолог мамандары жетіспеушілігі байқалғанын білеміз. Бүгінде бұл мәселе қалай шешілуде? Негізі бұл мәселе әлі шешілген жоқ. Өйткені археолог маманы бізде өңірімізде тапшы. Өйткені неге қатысты десеңіз, біздің университеттерде қазір осы Ақмола облысында археолог мамандары оқытылмайды. Екіншіден жалақысы да аздау болады. Сондықтан маман негізі тапшы. Қазір де біздің орталыққа мысалы археолог мамандары керек болып жатыр. Жалпы осы археология жұмыстарын жүргізу барысында жастарды тарту қалай іске асып жатыр? Жастардың қызығушылығы қандай? Негізі жастар өте қызығады. Бұл археология жұмыстар деген өте қызықты. Жаңа қазба жұмыстарының өзінде, мысалы, өзіміздің тарихымызбен бір қолын ұшын тегізгендей болып, соны жаңағы өз көзіңмен көріп, өз қолымен ұстадым деген бір не болады, сезім болады. Сондықтан жастар өте қызығады. Археолог жұмыстары кезінде біз нау Шоқан Уәлиханов университетінің студенттерімен жұмыс істейміз. Тағы да мектептердің балаларымен, жоғарғы сыныптардың балаларымен жұмыс істейміз. Енді жастардың қызығушылығы өте мол деп айтамыз. Солардың арасында археолог болып қаламын деп өз мамандығын тапқан жандар бар ма бүгінде? Әрине, ондай жастар бар. Жаңағы тарих факультетін бітіріп, осы қазба жұмыстарына қатысқан балалар бар, жастар бар. Кейін жаңағы олар жаңағы археолог мамандығын таңдап жұмыс істеген балалар, жастар негізі бар ондай. Керемет екен. Ал алдағы уақытта қазба жұмыстары қай жерлерде жүргізілмек, жоспар бар ма сондай? Бізде жоспар, жылдық жоспарға біз қоямыз. Келесі жылы енді осы Зеренді ауданына жоспарлап отырмыз. Зеренді ауданының қай ауылына екені әлі белгісіз, өйткені алдын ала біз барлау жұмыстарын өткізіміз керек. Зерттеу барлау жұмыстарын өткізгеннен кейін нақты айтамыз, мысалы
қандай елді мекенге, қай ауылдың жанындағы, қай ауылдың жанында біз жаңағы археолог жұмыстарын бастаймыз деген. Президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев биылғы жолдауында ғылымға көңіл бөлу керек екенін айтқан болатын. Қандай да бір ғылыми жұмыстармен айналыстыңыздар ма биыл? Ғылыми жұмыстар әрине бар. Мысалы, біз биыл бір үлкен халықаралық конференция, ғылыми халықаралық конференция өткіздік. Қажымқан Мұнайтпасовтың 150 жылдығына арналған. Бұл үлкен конференция онлайн түрде өтсе де, бізде көп деген біраз мемлекеттердің ғалымдары, ағартушылары, спортсмендері қатысты. Венгрия, Россия, Якутия, өзіміздің жанымыздағы Өзбекстан, Қырғызстан, тағы да біраз осы мемлекеттердің ғалымдары қатысып, біз ол мемлекеттердің ғалымдары қатысты. Ал ол ғалымдар біздің жергілікті ғалымдарға қандай баға беріп жатыр? Шетел ғалымдары негізі біздің жергілікті ғалымдарға беретін бағалар жақсы, өйткені біздің өңірімізде, мысалы, біздің өзіміздің де осы Ақмола облысында да ғалымдар жеткілікті. Ол кісілердің зерттеу жұмыстары, ғылыми зерттеу жұмыстары деген керемет-керемет осы шетелде баға алып жатыр. Орталықтың алдағы тың жоспарымен бөлсесіз бе? Енді алдыға қойған жоспарларымыз көп. Келесі жылы бізде 2022 жылы орталыққа 20 жыл болады. Бір үлкен халықаралық конференция жоспарлап отырмыз. Конференциямызды енді ойдағы бір армандарымыз бар. Конференциямызды осы Зеренді ауданында өткізсек деп. Сол жерде жаңа мен атап өткенімдей зерттеу қазба жұмыстары да өтеді ғой Зерендіде. Сол жаңа қазба жұмыстарын көрсетіп, жаңағы келген қонақтарға үлкен конференциямызды өткізіп, сол Зеренді ауылында сол үлкен бір шараны өткізсек деген бір алдыға қойған бір жоспарымыз бар. Ал тәуелсіздіктің 30 жылдығына не жоспарлап отырсыз? Еліміздің 30 жылдығына, тәуелсіздіктің 30 жылдығына негізі жоспарымыз бар. Осы Ақмола облысының киелі жерлері туралы бір видео материал түсіріп шығарамыз деген бір жоспарымыз бар. Мынау ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай көрермендерімізге айтар ойыңыз, тілегіңіз болса, мархабат, айта беріңіз. Енді көрермендерімізге, қазақстандықтардың барлықтарына осы еліміздің тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына 30 жылдығымен құттықтаймын. Алдыға қойған жоспарларыңыз, жұмыстарыңыз әрқашанда алға баса берсін. Гүлім Амангелдіқызы, студиямызға келіп, тәуелсіздіктің 30 жылында атқарылған тың жұмыстармен бөліскеніңізге көптен көп рахмет айтамыз. Тарихи ескерткіштер мен жәдігерлердің қатары молая берсін деген тілекпен хабарымызды осымен тамамдамақпыз. Рахмет сізге. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар, қадірлі көрермен.